Жеңістің 80 жылдығына арналған әскери шеруге ерекше қос рота қатысады. Олар бір сол жеңісті жылдардың айғағындай. 80 жыл бұрын жеңімпаз жауынгерлердің үстінде болған әскери киімде майдан даласында пайдаланылған жауынгерлік техниканы алып шығады. Киім киісімен қолындағы қаруы Берлин түбіне дейін барып, жеңіс туын тіккен жеңімпаз әскердің құрметіне арналған тарихи рота шеруге 2 есеп топ шығарған. Оның бірінде 80 әскери қызметші болса, екіншісінде 60 қатысушы бар. Олар 28-738 және 82-796 әскери бөлімдерінің жеке құрамынан іріктелген. Шығыс өңірлік қолбасшылығы Семей қаласындағы 28-738 әскери бөлімінен тағайындалған. Біздің қорапта 60-дан тағайындалған. Біздің қорап парадқа тарихи рота ретінде қатысады. Бізде біріншісі каска темір шлемі, және үстінде қысқы суыққа арналған шинель, және қолдарында винтовка мойынасы. Зымыранды артиллерия қару-жарақ сақтау қоймаларында бізде сақталады әлі күнге дейін ескі қарулар. Біздің қорапша Ұлы Отан соғысының негізгі бетін көрсетеді. Жалпы ала келгенде біз бірінші қорапша есеп топтардың барлығы 82-796 әскери бөлімнен алынған. Ұлы Отан соғысының 80 жылдығына біздің қорапша жақсы өтеді деп ойдамын. Тарихи рота сарбаздары Шпагин пистолет пулеметі, Мосин винтовкасы сияқты қазақ сарбаздары соғыс кезінде пайдаланған қару-жарақпен шығады. Шагаю с пистолет-пулеметом Шмагиным, также он как и пистолет стреляет, как и пулемет стреляет. Стреляет он пистолетными патронами, 9-миллиметровым, как вроде бы знаю я. Наши прадеды, деды воевали с этим орудием, как могу сказать, непривычно держать такой автомат в руках. И когда держишь его в руках, начинается вспоминаться сразу многие истории твоих дедов, как они рассказывали. Интересно было слушать это, и сейчас в данный момент очень интересно участвовать на параде, ходить в военной такой вот форме, именно в исторической. Мен көрдім пилоткалы қазақ қызын, қолында пулеметі Максимоның. Ерлермен тізе қосып шабуылдада оғымен қырғын майдан ашты жолын деп келетін ақын Саду Машақовтың Мәншүк өлеңінде айтылатын Максим пулеметі осы. Өз заманының теңдес жоқ қаруына айналған Максим пулеметін америкалық өнертапқыш Хайрим Стивенс Максим ойлап тапқан. Дәл осы қаруда кеңес әскерлері Ұлы Отан соғысында неміс басқыншыларына қарсы пайдаланды. Біздің Қайсар апамыз, кеңес одағының батыры Мәншүк Мәметова Максим пулеметімен есімі қатар айтылады. Себебі Қайсар апамыздың ақтық демі шыққанша қолдары пулеметтің шүріппесінен түспей өтті. Тарихи рота сапында Мәншүк, Әлия, Хиуас сынды батыр апаларының ізін жалғаған бұрымдыларымыз да бар. Соның бірі лейтенант Үміт Батырбаева. Үміт ханым, тарихи рота сапына қатысатын қыздар бізде қалай іріктелді? Біздің ротаға тарихи сапта тұрған қыздар өте мықты, спорт жағынан спорт шеберлері бар, мықты, қайсарлы қыздар солайынан іріктелді. Қыздар қандай әскери бөлімдерден келген? Қыздар әртүрлі гарнизондардан, әртүрлі қалалардан, жан-жақтан жиналған. Қазіргі тарихи рота сапында қанша қыз бар осы кезде? Қазір сапта 36 қыз бар, оның 5-еуі резервті. Денсаулық жағдайы қалай қыздардың? Денсаулық жағдайлары жақсы, жоғары деңгейде дайындық өтіп жатыр. Көңіл күйлері қалай? Қыздар шаршап жүрген жоқ па, бір психикалық, моральдық тұрғыдан? Иә, психологиялық, моральдық тұрғыда шаршаулар болады, әрине, физикалық тұрғыда. Тек кешке бәріміз жиналып, оның бәрін ретке келтіріп, бәріміздің мақсатымыз бір болғандықтан, бұл үлкен парад өту біз үшін үлкен мәртебе, қатысушылар оны түсіне біледі, сондықтан сапқа тұруға дайын. Біз батыр апаларымызды сомдау біз үшін үлкен мәртебе, үлкен мақтаныш, сондықтан әр қыз оны түсіне біледі. Бәрінде қобалжу бар әрине, бірақ барлығымыз қуаныштымыз, мақтан тұтамыз. Тарихи рота сарбаздарының киімінің үстіне ерекше назар аударылған. Бұрындары әрбір екінші қазақтың үйінде дәл осындай форма киген ардагер аталарымыздың суреті ілулі тұратын. Ұйымдастырушылар сол жеңімпаз әскердің киімін дәл көрсетуге тырысқан. Закто!
Браво!